Бүгін Нұротан партиясының облыстық филиалының төрағасы, облыс әкімі Ғали Есқалиевтің төрағалығымен партия филиалының саяси кеңесінің бюро отырысы өтті. Күн тәртібінде партияның облыстық филиалының конференциясын шақыру және сайлауалды бағдарламаның бағыттары бойынша партияның қоғамдық кеңестерінің құрамын бекіту мәселелері талқыланды. Бұл Нұротан партиясы облыстық филиалы саяси кеңесінің биылғы жылғы алғашқы отырысы. Өңірдегі күрделі эпидахуалға байланысты онлайн режимде өткен жиынға облыстық филиал төрағасы Ғали Есқалиев, Орал қаласы мен аудандардағы саяси бюро мүшелері қатысты. Партия филиалдары сайланбалы органдарының және төрағаларының бастауыш партия ұйымдары бюроларының өкілеттік мерзімдерінің аяқталуына байланысты есептік сайлау науқанын өткізу жоспарланды. Есеп беру сайлау науқанында партия органдарының меритократия қағидаты бойынша жаңарту партияны модернизациялық жұмыстарын жалғасы болып табылады. Осы ретте партия органдарын жаңарту ауыл әкімдерін сайлауға әзірлену мүмкіндігі деп түсіну керек. Бюро мүшелері партияның облыстық филиалының 27-ші есеп беру сайлау конференциясын 13 мамырда өткізу туралы шешім қабылдады. Партияның сайлауалды бағдарламасын жүзеге асыру бойынша 12 қоғамдық кеңес құрылды. Кеңестер құрамына тек Нұротан партиясының мүшелері ғана емес, өзге саяси партиялардың өкілдері, түрлі сала мамандары мен қоғам белсенділері енгізілді. Бұл кеңестердің ең басты мақсат міндеті бұл жаңа айтқан халықпен және биліктің ортасында көпір орнату. Яғни бұл диалогтық алаң болып табылады. Бұл жерде ең өткір тұрған қоғамдағы мәселелер көтеріледі. Сонымен қатар ұсыныстар, бұл заңнамаға өзгерістер болсын, құқықтық нормативтік актерге өзгерістер болсын. Сондықтан сол секілді ауылдағы, сол жердегі жергілікті қалада болсын, ауылда болсын, ең өткір тұрған өзекті мәселелерді осы кеңестер талқылап, оперативтік түрде шешімін билікке ұсынатын болады. Жиында облыстық және аудандық партия филиалдарының есеп беру сайлау конференцияларын және бастауыш партия ұйымдарында жиналыстар өткізу жөнінде шешім қабылданды. Сондай-ақ партияның сайлауалды бағдарламасының бағыттары бойынша аймақтық қоғамдық кеңестердің төрағалары мен құрамдары бекітілді. Динара Жұмабекқызы, Рүстем Ишанов, Алмас Адиетов, Айдос Қисымов, Ақжайық телеарнасы.